Таң нұрлы болсын, қымбатты телекөрермен. Біз сіздермен біргеміз. Жұманың таңында тілеген тілектеріңіз, ниеттеріңіз қабыл болсын. Халқымызда шаш тәңірдің сыйы деген сөз бар. Өйткені қолаң шашта арулардың келбетін келістіріп қана қоймай, оларға рухани күш-қуат береді деген көзқарас қалыптасқан екен. Тиісінше бүгінгі мейманымыз да дәл осы Берік әріптесім айтып отырғандай қолаң шаштың иегері. Бұрыма 2 метрге жететін мөлдір Бекжан қарындастарыңыз, сіңлілеріңіз, әпкелеріңіз бүгін бізбен бірге. Қайырлы таң, сізді зор мақтанышпен таныстырдық. Рахмет, көптен көп. Қош келдіңіз. Енді өзіңіз жайында біраз ақпарат көпшіліктің арасына қазір кеңінен тарап жатқан жай бар. Бүгін Таңшолпанның студиясына келіп отырсыз. Енді барлық көрерменнің көкейінде бір басты сұрақ туындайды ғой. 2 метр бұрым. Бұл қанша жылдық еңбектің нәтижесі ғой, иә? Қанша жыл болды? Мен шашымды 9 жасымнан бастап өсіргем. Есімде 8 жасымда тақыр бастап тастады. Енді келер жылы Құдай қаласа 20 жыл болады екен осы шашымды өсіріп келе жатқаныма. 20 жыл. Былай көрсетейікші кадрға жақынырақ. Мысалы, біз түсірілімдерде осындай шаштар жалғаймыз, Берік, білесіз ғой? Мына шашымызға ұзын қылып бұрымды жалғап аламыз. Қанеке, керемет. Я тұрып көрсетсеңіз, тіпті шаш бауыңыз қандай әдемі. Ой, мына шашты деген оңай емес қой күту. Тамсанамыз-ау, бірақ барлық қиындықты сіз білесіз. Аптасына неше рет шуасыз? Аптасына ұзаса 2 рет жуам, кейде 1 рет жуатын кездерім болады. Лак, түрлі нәрсе тигізбейтін болып тұрсыз ғой. Жоқ, ондай нәрсе пайдаланбаймын. Сонан кейін күніне жуатындар бар ғой. Керісінше шашқа зиян деп ойлаймын. Күн сайын жуған сайын шампунға тәуелдетеді, кірлегі шетеді. Сонан кейін үнемі жиі тарайды деген сияқты. Оның бәрі шашты тоздырады және түсіреді. Бұндай шаш өсірудегі негізгі мақсат қандай? Мақсат болғанда енді мен кішкентай кезімде арнайы бір мақсатта өсірмедім ғой. Кейін шаш өсіргенде енді шынымды айтқанда кейін бұның бір құндылық екенін түсіне бастадым. Артынан осы ойларым енді қазір қарап тұрсам, қаншама басылымдар сұхбат алды, ойланып қарасам, халықтың құрметіне бөленгім келеді екен. Себебі 20 жылдық еңбек, шынымен ол еңбек екен, шыдамдылық екен, батылдық екен. Сол себепті қазақ қызы ретінде өзімді көрсеткім келеді. Және осыншама еңбегіме, осы бір қадамдарыма халық құрметпен қараса екен деймін. Халықтың алдында осылай ерке қыздары болып жүргім келеді. Ерке қыз демекші, Берік мына өнер академиясына оқуға түсерде, менің шашым мына белімнен төмен түсетін. Мынандай қысқа болған жоқ, көрермендер жақсы біледі. Сол кезде мені оқуға, қабылдауға, осы шашымда бірден бір көмек болған шашы ұзын екен басқалармен салыстырғанда. Сондай менің өмірімде ұзын қолаң шаштың көмегі болған еді. Мына сіздің өміріңізде қандай бір осындай дүниелер болды ма? Көп шығар енді көмектескен тұсы, артық түскен тұсыңыз шашыңыздың арқасында. Дұрыс айтасыз, иә. Мен өзім жалпы былайша айтқанда табиғатына нәзіктеу кішкентайлаумын ғой. Бірақ осы шашымның арқасында мен ешқашан көрінбей қалған емеспін. Қай жерде болса да, жаңағындай былайша айтқанда орным бір төбе болып көрініп тұрады. Мен мысалға Әуезов театрында, Алатау театрында баспасөз қызметтерінде істедім. Сол кезде белді актерлердің өзі былайша айтқанда жұртқа ханға сәлем бермейтін кісілер ғой енді. Солардың өзі келіп маған ризашылығын білдіріп, қолымнан алып, шашымнан сипап сүйтіп кететін. Осындай бір арнайы сұхбаттарға барғанның өзінде сондай бір атақты деген актерлердің өздері былайша айтқанда маған бір таңғалыстарын, ризашылықтарын білдіріп тұрады. Бұл мен үшін өте құрмет. Жаңа ғана айтып өттіңіз ғой, негізгі мақсат халықтың құрметіне, қошеметіне бөлену дедіңіз. Бұл мақсатқа сіз жетіп қойған сияқтысыз. Өйткені осындай әріптестеріңіз аса жоғары сыйлап құрметтейді екен. Қаншама журналистер сұхбатқа шақырып жатыр. Таңшолпанға келуіңіздің өзі сізге деген ерекше құрметтің белгісі. Сондықтан әрдайым абыройдың биігінде болыңыз дейміз. Енді мақсаттан бөлек әр адам баласында бір арман болады ғой. Арманыңыз қандай? Шынымен де келер жыл 20 жыл толады екен ғой. Менің ең үлкен арманым, енді қазір сұхбаттарға шығып жатырым, газет басылымдарда жарық көріп жатыр. Қазақ хандығы сияқты тарихи фильмдерге
түссем деп армандайм. Менің өзімнің негізгі мамандығым қазақ тілі әдебиеті, филологияда оқыдым. Қазақтың талай кішкентай кезімнен бастап кітаптарды жастана оқыдым. Өлеңдер жазатын студент кезімде. Былайша айтқанда тілімде қазақша таза деп ойлаймын. Сол себепті енді ана қолаң шашыммен былайша айтқанда халықтың алдына шықсам, фильмдерге түссем, ол соны көрсете алсам, сол менің ең үлкен бір арманым орындалған сәт болар еді. Мені бүкіл халық тамашаласа, тіпті әлемдік көрсетілімдерге шықсам. Мысалы, қазіргі уақытта ойлаймын, сұлулық байқаулары өтеді ғой. Сізде, мысалға, мен ең алғаш 2011 жылы менің осы шашымның беташарын асқан Таңшолпан бағдарламасы. Таңшолпан бұрымды қыз байқауына қатыстым. Міне содан кейін 2021 10 жыл өтіпті. Уақыт қалай зымырап өте шығады. Сол себепті енді міне былайша айтқанда осындай жас кезімде шашымның өзінің бабын сақтап тұрған кезінде бір тарихи фильмдерге түссем, ол нұр үстіне нұр болар еді. Біздің режиссерларымыздың құлағына алтын сырға. Тарихи фильмдер қазір көптеп түсіріліп жатыр ғой, менің ойымша. Қазір енді шашты жалғап түсе береді ғой, бірақ сіздікін жаңақ жайып бір әдемі сахналарда пайдалануға болады енді. Тілектеспіз. Арманыңызға жетіңіз. Қаншама режиссерлар енді бар ғой елімізде, солардың құлағына енді алтын сырға деп ішімен осындайдан ескеріңіздер. Бірақ енді шаш өсіру бұл оңай шаруа емес екенін енді қыздар қауымы жақсы біледі ғой. Бізде енді аздап хабардармыз, күту бар, баптау бар. Ай, қойш, осы шашымды қысқартайын, қияйын деген бір ойлары келген сәттер болды ма? Кішкентай кезімде қызығатынмын. Шаштарын қыздар неше түрлі етіп, сәндейді, бұйралайды. Сол кезде қиғым келген, бірақ анам рұқсат етпеді. Кейін кішкентай кезімде мен байқадым, адамдар жаңа шашын қандай ұзын, үлкендер тарапынан, мұғалімдер тарапынан сондай мақтау сөздерді көп естейтінмін. Кейін мен сол сөзге былайша айтқанда үйреніп қалдым. Қазір тіпті кейбір сәттерде сондай бір жылы лебіздерді естімесем, бір жарым көңіл болып қалатындай болам. Сол себепті қандай жаңағындай қиындықтарына қарамастан осы уаққа дейін жеттім ғой енді. Ал енді шынымен де жуу тарау оңай емес. Әсіресе жуған кезде бұл шаш көп ұйысады, оның кейін жаңа ұйысқаннан кейін түсуі мүмкін. Ал ондай сәттерде былайша айтқанда менің жүрегім ауырады деген сияқты. Шашы ұзын болған өмірінде бір рет болса да ұзын болып көрген мен сияқты адамдар білет. Шашты тарайтын беріп білесіз бе, менің әжем марқұм кәдімгідей шашын тарап беріп отырады. Бір адам керек шаш тарайтын, ұзын шашты. Сізге кім тарап көмектеседі? Енді кішкентай кезімде мен де солай анам, әжем көмектесетін, кейін бұған өзім үйреніп кеттім. Үйрендіп алдыңыз ба? Үйрендім. Қазір енді керісінше шашыма басқа бір адамдардың қолын тигізгім келмейді. Қаламайсыз? Иә, қаламаймын. Енді біз қазір жаңа күтіп баптау туралы айтып жатырмыз ғой, негізі одан бөлек, одан да маңызды дүние бар. Ол жаңағы біздің қазақ енді ырымшыл халықпыз ғой, қыздарға айтып өтіңізші қысқа да нұсқа, мысалы шашқа байланысты ырымдар. Қазір енді эфирдеміз тағы деп жайып шығатын болдық қой, негізі апаларымыз ұрсат еді шаштарын жаймаңдар деп. Сол сіз шашыңыз жаймайтын шығарсыз енді. Қандай ырым тыйым бар? Тастауға болмайды, жаңағы бүйтуге болмайды дегендер көп қой, айтыңызшы. Шашты жаюға болмайды деп жатады білесіздер, жолдас қайтыс болғанда жаяды дейді. Сонан кейін шашты жерге біреудің табанының астына бастырмау керек дейді. Міндетті түрде жинап аламын. Өртеймін енді өз басым өртеймін. Одан қалса қимаймын. Біреулер өртемейді дейді шашты. Мен өз басым өртеймін енді. Сонан кейін қимаймын. Жаңағыдай бақтың қиылады деп жатады. Одан қалса жаңа үштарым бар ғой, нетіп тастайды ғой. Шаш ұшталып кетсе ол өспейді деген пікір меніңше дұрыс емес. Өзі ұшталады, өзі қалитадан бабына келеді. Табиғи процесс дейсіз ғой. Табиғи процесс. Қазір шашың үшін міндетті түрде қиып тұру керек, сол кезде шаш өседі дейді шаштараздар. Солай, иә. Маған да мысалы комментарийге сондай жазады, қиғанда одан да әдемі болатын еді деп. Әдемілікке жүгіреді қыздар. Ал әдемілік ол табиғатта, соны ұмытпау керек. Ұстазбын деп айтып қалдыңыз ғой, сөз арасында. Енді қаншама кішкентай қыздар, шәкірттеріңіз өзіңізге қарап үлгі алатын шығар? Бар ма еліктеп жүргендер сізге? Әрине үлгі алады. Мен қазір мектепте қазақ тілі мен әдебиеті және ағылшын пәндерінен сабақ беремін. Сабаққа кіргеннің өзінде кішкентай қыздар болсын, үлкендер болсын, апай шашыңыз қандай әдемі деген сияқты, бұның өзі былайша айтқанда баланың пәнге деген қызығушылығын, мұғалімге деген де бір сый-құрметін өсіреді, арттырады.
сізге қарап отырып жалпы кешелі бері сіз біздің студиямызға келет дегеннен кейін мына бір ән еске түсіп отыр. Шашы ұзын қыз, қандай сұлусыз, қырдың гүлінде құлпырып тұрсыз деген ән. Жалпы осындай әндердің барлығын сіз жақсы білетін шығарсыз, шашқа қатысты. Иә, енді естимін, бірақ енді ән қатты ән айтып деген сияқты, әндетіп ондай қатты өнерім жоқ енді. Сіз қай өңірдің тумасысыз? Негізі мен Қытайдың Алтай өлкесінің тумасымын. Кейін біз мен кішкентай кезімде Ошаққа көшіп келдік. Түсінікті. Сонау Алтайдан басталған екен ғой бұл әдемі дәстүр, тәрбие дегендей. Көп рахмет. Студиямызға келіп осы шашты өсіруге қатысты, оны күтіп баптауға қатысты біраз мағлұматпен бөлістіңіз. Енді өзіңіздің арман мақсаттарыңызды айтып өттіңіз ғой. Соның барлығына қол жеткізуіңізге біз тілектестігімізді білдіреміз. Енді сұхбаттың қорытындысы ретінде біздің көрермендерге айтар таңғы тілек болса, қысқаңызға мархабат. Ең бастысы адам өзін бағалай білу керек екен. Өзінің сонан кейін Алла Тағала адамға береді екен. Мен нені армандадым, неге қызықтым, сол нәрсе менің алдымнан шығып жатыр. Тек барлығы өзінің уақытымен болады екен. Сол себепті барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Әсіресе қыз өсіріп отырған ада әйелдер, аналар, қыздарыңыздың жолы болсын, баға шылсын десеңіздер, осы кішкентай кезінен бастап шашын осылай өсіріңіздер. Бұл өмірде көптеген жетістіктеріне жолының ашылуына арқау болады деген келеді. Қазір қысқа шаш трендте болып кетті негізі, өте дұрыс айтасыз, қыздар шашымызды өсірейік, жаңа трендтер, жаңа осындай біздің халқымызға ғана тән дүниелерді дәріптейік деп айтқым келеді. Бүгінгі бағдарламадан кейін Назерке, енді сен шаштарыңызға бармайтын сияқтысың ғой. Мен өзі өсіріп жүрмін баяғы ұзын шашымды. Қазір енді студиясы тағы да эфирге қосылады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.